Мәселен, Шолхов көшесі бойындағы қарыз коллекторының құрылысына үш компаниядан құбыр тасымалданған. Қазір уақытта сол үш компанияның біреуі ғана нарықта жұмыс жасайды. Ол Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан Амитек Астана компаниясы. Құбырдың сапасына күдік келтіріп отырған Батыс арнасы құбыр өндіруші мекемелермен келіссөздер жүргізіп жатыр. Бірақ Амитек Астана компаниясы өздері жасаған құбырдың сапасының жоғары екендіктерін айтып сендіреді. Тіпті апат болған күні құбырдың сапасына сараптама жасату туралы ұсыныс та жасадық, бірақ ешкім келіскен жоқ деп өз баздарын айтады. Қала берді Амитек Астана басшылығы апат тек құбырда ғана емес, құбырды жобалау, монтаждау немесе пайдалану кезінде де қателіктердің жіберілуі мүмкін деп санайды. Өткен жылда дәл осындай апаттық жағдайда біз Батыс судынатына хат жазған болатынбыз, сөтін жазған болатынбыз. Осы жылда енді Батыс суға емес, тікелей Батыс Қазақстан облысының әкіміне жүгінген болатынбыз. Бірақ біздің хаттарымыз осы уақытқа дейін жауапсыз қалып жатыр. Біздер апаттың нақты себебін анықтамай тұрып, барлық шыны талшықты құбырлар өндірісіне қарадан қара жала жауып жатқанына таң қалып жатырмыз. Бүгін түсінімізге келмейтін жағдай болып жатыр. Ал Батыс арнасының мамандары Деркөл аумағында орын алған апаттағы құбыр Ақтөбеде жасалғанын айтады. Тәуелсіз сараптама құбырдағы апат материалдың сапасыздығынан екенін дәлелдеп берген. Порядка 18. Осы жылдар ішінде желіде 25 апат тіркелді, біреуінде 18, екіншісінде 6 рет орын алды. Оқиға орнында тәуелсіз сарапшылар жұмыс жасады. Барлығы да сапасыз құрылыс материалдарынан деген шешім қабылдады. Ал Деркөл маңындағы құбыр қалдығынан Ақтөбеде жасалынғанын аңғаруға болады, өйткені жазылып тұр. Ал бір қызығы, кезінде осы құбырларда өндірген компаниялар қазір нарықта жоқ. Ал жауапты тұлғаларды анықтау, жауапқа тарту мәселесін кім жүргізеді, қай мекеме айналысады, әзірге бұл жабық күйінде қалып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кектелер насы.